Армысыздар, эфирде бірінші қараған телеарнасына ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгінің анықтамасына назар аударыңыздар. Абайланыңыздар, есіктер жабылады. Қарағандылық азамат қаламыздағы сауда үйлерінің бірінің автоматты жабылатын шыны есігіне соғылып, жарақаттар алған. Саран, Шахтин, Сәтбаев сияқты шағын қалалардың экономикалық өсімі кері кетіп барады. Өндіріс, құрылыс, инвестиция тартуда әр салада жетіспеушіліктер бар. Оқушыларды мектепке дайындаңыздар. Қаламызда мектепке жол акциясы басталды. Абайланыздар, есіктер жабылады. Қарағандылық сауда үйін автоматты жабылатын шыны есігіне соғылып, бірнеше жарақат алған. Сол мезетте есінен танып қалған ер азамат жедел жәрдеммен емханаға жеткізілді. Өз кезегінде дүкен әкімшілігі тұтынушының зақымданған денсаулығы үшін жауап беруден бас тартып отыр. Келесі бейнематериалда толығырақ. Сол күні Сералы Налыбеков дүкенге әйелімен барған. Кассада тауар үшін төленетін қажетті сома жетпей қалып, шығатын есікке қарай аяңдады. Автоматты есіктердің жақындаған объектіге бірден ашылатына үйренген ол, олардың істен жыққандығын байқамады. Нәтижесінде соққыдан қираған есік жарық шақтарынан қатты жарақат алды. Маңдай терісі сыпырылып, қолының тамыры тілініп кеткен. Әрдайым барып, енді осы керек заттарымызды алып, енді жүрген жеріміз. Есікті солай алдымнан оқыс жабылып қалатында мен сондай сомнением болған жоқ енді. Бірінші есік ашылғаннан кейін, бірінші есіктің табалдырығын аттағанда екінші есік ол автоматты түрде ашылу керек. Оның үстіне есіктің шынысында ешқандай сақтандыратын жазулар, не болмаса бір белгілер болған жоқ. Ар жағындағы кісіні толықтай көріп тұрғаннан кейін, ол сондай преграда бар, бөгет бар екенін білмейсіз. Сондықтан мен сол шыныға соғылып көрмей қалдым мен деді. Жарақаттан атқылаған қанды оқиға куәгерлері тоқтатуға тырысқан. Араларында медицина қызметкерлері де бар екен. 40 минуттан кейін жедел жәрдем келіп, қажетті медициналық көмек көрсетілді. Значит, ему обследование делал нейрохирург. Басының жарақаттары мен түсті, шыныға қатты соғылған екен. Қажетті рентгенограмма, эхоэнцефалограмма, сондай ақ компьютерлік томография жасалды. Ми сүйектеріне зақым келмеген, тілініп кеткен маңдай еті тігілді. Жұмысқа қашан кірісуге болатын айта алмаймын. Бұл оқиғадан кейін зардап шеккеннің жолдасы сол дүкенге барып, бақылауыш камералардағы бейне жазбаларды алмақ болған. Алайда берілген жазбалардың монтаждалғанын байқайды. Мәселен, ол жерде дүкеннен әуелі өзі, кейін жолдасының шыққанын көрсетілген. Бұның сынған есікті қалпына келтіру үшін жасалғаны кейін түсінді. Налыбековтар жанұясы 5 бала тәрбиелеуде, ең кішісі 1 жаста. Жалғыз асыраушыларының жағдайы болса осы, дәрігерлердің кеңесінше қазір оған жұмысқа шығуға, әсіресе көлік жүргізуге болмайды. Тұтынушы ретінде олар мыңдаған адам кіріп шығатын есіктің қандай болсын жағдайға дайын болатындай сапада ойластырылу керектігін алға тартады. Осы күнге дейін не болып жатырсыздар, қандай жағдайдасыздар деп айтпай сұрамай жатырғандығым, мен ең алғашқыда адамгершілік тұрғыдан, мүмкін ол кәсіпкер шығар, мықты кәсіпкер шығар. Қаншама адамға, қаншама тұтынушының қажеттілігін ашып отырған кәсіпкер шығар, бірақ кез келген кәсіпкер тұтынушы арқылы кәсіпкер болып отырған ұмытпау керек деп ойлаймын мен. Тұтынушы арқылы бір тұтынушы болса да, ол көлге тамған тамшыдай тұтынушы деп ойлаймын. Сондықтан мен осы жерде ол кісілердің адамгершілік және кәсіпкерлік сауаттылығына, орысша айтқанда сомнением, қазақша айтқанда күмәнім бар. Және осындай кісілердің, осындай кәсіпкерлердің халықтың тұтынушының арқасында жағдайын жасап отырғандығына басқа билік орындарының үндемей отырғаны. Я білем, бұл Қазақстандағы 1 миллиардтан астам адамның ішінде жалғыз ақ адамның басында болып тұрған жағдай, біздің басымызда ғана болып тұрған жағдай. Бірақ бұның ертең тағы басқа біреудің басында қайталанбасына кімнің кепілі бар? Тағы да бір осындай отбасының. Сол күні біз балаларымызды қалдырып кеттік, ал балаларымыз еріп барған жағдайда ше, мысалы, әкесінің артынан қалмай еріп жүретін қыздарымыз бар, иә, папасы қайда шықса, соның да артынан еріп жүретін. Сол кезде ше. Жәбірленушінің жары дүкен әкімшілігі тарапынан ешкім келіп кешірім сұрамады деп налып отыр. Алғашқы 3 күнде біз ол кісілерден жауап күттік.
Яғни біз өз жағымыздан тұтынушының тарапынан солидарность дейді ғой, сондай байқаттық. Жауап жоқ, оған да жауап жоқ. Лена жаңағы Магнум супермаркетінің бастығы Лена, сол кісі бірнеше рет хабарласып, онда біз сізбен сөйлесейікші, сөйлессек бола ма? Я келіңіз, сөйлесіңіз. Біз қазір перевязкадан кейін келеміз, келіңіз, сөйлесіңіз. Келіп сөйлескендегі жағдайларының арты аяқтаусыз қалып жатыр. Дүкен әкімшілігі болса, тілдесуден бас тартуда. Заң бойынша дүкен істен шыққан есік туралы ақпарат беруі тиіс еді. Яғни супермаркет тарапынан қателік жасалды. Мәселен, қауіпсіздік техникасы ережелеріне сәйкес қажетті жапсырғыш қағаздар болмаған. Деуде тұтынушылардың құқығын қорғау жөніндегі қоғамдық ұйымның төрағасы. Дүкен істен шыққан есік жайда нақты ақпарат бермеді. Салдарынан тұтынушылардың бірі зардап шегіп отыр. Бұл жерде денсаулыққа зақым келтірілген туралы нақты дәлелдер жоқ емес. Демек тұтынушының моральдық, материалдық, физикалық шығындар талап ететіндей негіз бар. Олар денсаулыққа зиян келтірген үшін, сол себепті жұмысқа шықпай үйде отыруға тура келетін үшін, яғни осы күндерге тиісті төленетін жалақы сомасын, сондай-ақ дәрі-дәрмекке кеткен ақшаны қайтарып алуға құқылы. Алдағы уақытта Налыбековтар жанұясы тиісті органдарға шағымданбақ, ол үшін қажетті құжаттар жинауда. Ендігі жағдай соттың құзырында. Анай Шылқырбек, Жақсылық Нұртай, Александр Цырекидзе, бірінші Қарағанды телеарнасы. Саран, Шахтин, Сәтбаев сияқты шағын қалалардың экономикалық өсімі кері кетіп барады. Өндіріс, құрылыс, инвестиция тартуда әр салада жетіспеушіліктер бар. Тіптен сауда саласы төмен түсіп кеткен. Аймақ басшысы ұйқы басқан шенеуніктер мен жалқау әкімдерді сынға алды. Что, я уехал, начали цены поднимать, что ли? Под меня не надо подстраивать. А надо, чтобы люди видели это каждый день. Тот уровень цен, который вы Акиму там пытаетесь рисовать. Аймақ басшысы жиын барысында Шахтинский қаласы шенеуніктерін кемшілігін жайып салды. Қаладағы медицина мекемесінің басшысын жұмыстан шығару талап етті. Бұл шаһарда соңғы айда 5 баланың өлімі орын алған. Жасөспірімдер арасында қылмыс өсіп келеді. Сондай-ақ азық-түліктің бағасы да көтерілген. Облыс әкімі шенеуніктерге базардағы бағаның өтірік көрсеткішін көрсетпей, шынайы бағасын ұстап тұруды тапсырды. Вместо того, чтобы в людей вселять уверенность, вы наоборот восстанавливаете. Сіздер халықты билікпен жақындастырудың орнына қарсы қоясыздар. Бұлай болмайды. Мен барып қайтқан соң баға көтеріліп кетеді. Мен кеткен соң бағаны арзандатыңыздар, немесе ұстап тұрыңыздар. Ал сіздер керісінше жасап жатсыздар. Нұрмұхамед Әбдібеков Сәтбаев қаласының әкіміне де көптеген ескертулер жасады. Тіптен бюджет қаржысының 1,5 миллион теңгесі игерілмеген. Сәтбаевты былықтан тазарту үшін шенеуніктерін қайта тағайындау қажет. Зачем надо было уже когда бой идет? Неге мәселе өршігенде жұмысты ұйымдастырасыздар? Неге алдын ала дайындамайсыздар? Жағдайды байымдау керек қой. Өздеріңіз барып қиындыққа ұрынбай. Тендер ойнатылар кезде жанталасасыздар. Сонан соң бюджет игерілмейді. Тиісті шаруа атқарылмай қалады. Осыншама мәселелерге қарамай, азық-түлікті жалпы өндіру көлемі республика бойынша Қарағанды 4-ші орынға жеткен. Өсім көлемі 0,8%-ға өскен. Кәсіпорындардың өнімі 900 миллиард теңгеге жуықтаған. Бұл өткен жылға қарағанда 37%-ға жоғары. Тау-кен өнімдерін өндеуде өркендеу байқалады. Өндірістік өнімдерді өндеу 106,9%-ға орындалған. Біздің областығы даму осы салада көрініп тұр. Сонымен қатар азық-түлік, фармацевтика, резина пластмасса өнімдері, қара және түсті металдар металлургиясы және машина құрылыс салаларында өркендеу бар. Әрбір жылда жаңа кәсіпорын ашылады. Биылғы жылы индустрияландыру картасы аясында 250-ге жуық жоба жасалған. Онда 7000 жұмыс орнын сақтап, 1800 жаңа жұмыс орнын ашу жоспарлануда. Дегенмен кейбір аудандар бұл жобаға ілікпей қалды. Облыстағы 9 аудан субсидияны дұрыс игермеген. Бұл Ақтоғай, Жанарқа сияқты басқа аудандар мен Сәтбаев Қаражал қалалары. Кәсіпкерлер тек 5 өңірде кепілдікпен несие алған. Олар Бұқаржау ауданы, Қарағанды, Теміртау, Сәтбаев, Жезқазған қалалар. Ағымдағы жылы астық жинау алқабында бидай және бидай тұқымдас дақылдар 750 гектарға егілген. Аймақ басшысы шенеуніктерге астық жинауға жоғары дайындықпен кірісіп, ұқыпты жұмыс істеуді тапсырды. Ал өз жұмысын атқара алмағандар тиісті жазасын алмақ. Нерадивых руководителей оттуда метлой мести. Аймағымызда алда атқарылатын қыруар шаруа тұр. Алайда оның бәрі жергілікті әкімдік пен шенеуніктердің жұмысты ұйымдастыруына байланысты жүргізілмек. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Көрнекті ғалым, қайраткер тұлға Султан Досмағамбетов Қапарылын Қарағанды жұрты соңғы сапарға шығарып салды. Султан Қапарылы солтүстік Қазақстанда дүниеге келген. Алғашқы қызметі мұғалімдіктен бастаған ұстаз 1955 жылдан Қарағандыға келіп еңбек етті. Қаралы митингке әріптестері, туысқан жақындары мен әкімшілік қызметкерлері қатысты. Султан Қапарылы Қарағанды Тау-кен институтында саяси экономика бойынша дәріс берген. Көмір бассейн алғаш зерттеді, кафедра басқарды. Облыстық атқару комитетінің төрағасы болды. Қайраткердің атсалысуымен қаламызда 4 жоғарғы оқу орны құрылды. Мәдени спорттық нысандар бой көтерді. Қарағанды педагогикалық дене тәрбиесі институтында ректорлық қызмет атқарды. Султан Қапарылы кейінірек 1999 жылға дейін облыс мәслихатын басқарды. Әріптестерінің айтуынша ол басқарған мекеме алдыңғы қатардан көрініп, үнемі марапаттарға ие болатын. Султан Қапарылының қол астында 40 жылда жұмыс істедім. Менің осы үлкен жұмыс істеуіме Султан Қапарылының еңбегі өте зор. Сондықтан да мен өте борыштымын, оны ақтауға да тиістімін. Султан Қапарылы халыққа білім беру ісінің құрметті қызметкері, 4 еңбек қызыл ту, құрмет Ленин ордендері сияқты бірнеше марапаттармен марапатталған. 2013 жылы Қармытуда құрметті профессор атында академиялық дәрісхана ашылған. Досмағамбет пен елбасы да басқа мемлекет қайраткерлері де бірлесе еңбек еткен. Президент пен мәжіліс төрағасының ғалым қайраткердің отбасына көңіл айтуын облыс әкімі оқып берді. Ол кісінің есімі мен еңбегі оны білетіндердің жадында әрдайым сақтала береді деп ойлаймын. Марқұмның топырағы толқа, жаны жәннатта болсын. Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаев. Султан Досмағамбетов бірнеше білікті шәкірт тәрбиелеген ұстаз. Ұлы Ерлан Сұлтанұлы Евразия іскерлік кеңесі қауымдастығы өкілдігінің басшысы, Украинаның құрметті елшісі, ал қызы Раушан Досмағамбетова медицина ғылымдарының докторы, профессор, Қарағанды мемлекеттік медицина университетінің ректоры. Қарағанды халқы Досмағамбетовтар отбасына қайғырып көңіл айтады. Жаңабек Наров, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, біздің арна қосулы болсын. Данным департамента внутренних дел, большинство квартирных краж происходит путем проникновения через окно. Обычное пластиковое окно можно взломать меньше, чем за минуту и без особого шума. Компания Galaxy рекомендует высокопрочные окна торговой марки Galvin и противовзломную фурнитуру Farnax, которые лишают грабителя возможности быстрого и бесшумного проникновения. Спрашивайте у изготовителей окон вашего города. Қарағандыда мектепке жол қайырымдылық акциясы басталды. Онда жағдайы төмен отбасылар мен ата-анасы және мүгедек балаларға жәрдем беріледі. Облыстық білім басқармасының сайты бар. Қажеттілік туындаған жандардың мұқтаждықтары сол сайтпен сенім телефоны арқылы қабылданады. Оқушыларға арналған заттар да сол ұсыныстар бойынша тапсырылады. Ағымдағы жылы 30 мың оқушыға көмек көрсетілмек. Білім басқармасы бұл жолы аймағымыздағы 33 балаға көмек көрсетті. Оның ішінде әлеуетті мен әрі ата-анасы және мүгедек балалар да бар. Мұқтаж балалар Қарағанды қаласы мен айналасындағы моноқалалардан келген. Оларға кәсіпкерлер палатасы мен Нұр Отан партиясы филиалы өкілдері атсалысты. Жахангер Сайлаубеков 18 мектептен, Анар Мұстафина Шахтинскіден келген. Екеуі де 9-шы сыныпқа барады. Оқушылар өз қызығушылықтарымен бөлісті. Мектепке жол акциясы байланысында маған көп балалы семьялар атынан маған көп заттар берілгеніне өте рахмет айтамын. Жақа фирмасынан ол дәптер, мектепке сумка әбергендеріне көп рахмет. Маған осы акцияда мектеп формасын сыйлады. Мен өте риза болдым. Жыл сайын осындай нелерді өткізсе жақсы болады. Тәуелсіздіктің 25 жылдығына орай акция «Бақытты балалы шақ» мекені аталған. Шара 9 жылдан бері өткізіліп келеді. Биылғы жылы шілденің 25-сіне 42-тің 30-ына дейін жалғасады. Оқушыларға 290 миллион теңге көлемінде көмек көрсетілмек. Сондай ақ тиісті орындардан оқу құралдарын қабылдайтын бөлімдер ашылады. Білім басқармасына жедел желі бойынша 60 оқушыдан сұраныс түскен. Білім басқармасының сайтында ақпараттар қабылданады. Сайтта және телефон орнатылған, сенім телефондары, сол телефондарға барлық ата-аналар қандай көмек керек болса хабарласа алады, қандай оқу құрал қажет пе, киім кешек керек пе, сол өздерінің балаларының
балалар туралы беріп, ақпарат беріп, размерлерін береді жылда. Әрбір атана баласының оқу құралдарының жеткілікті киімінің бүтін болуын қалайды. Бұл акцияда балалардың мектепке дайындалуына, қажетін түгендеуіне ықпал жасайды. Көмектесем деген азаматтар 41-22-81, 41-22-88 телефон нөмірлеріне хабарласуға болады. Жаңабек Наров, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал Қарқаралдағы демалыс орындарын бірінде жоғалған қартажей тау шатқалынан табылды. Бір тәулікке жуық уақыт аралығында оны төтенше жағдайлар департаментінің өкілдері кинология мамандарымен бірге туысқандарда іздеген болатын. 80-нен асқан кейуана тау бөктеріне жақындарымен демалуға шыққан. 28-ші маусым күні кешкі сағат 6-ның кезінде саңырауқұлақ теріп кеткен қария арада бірнеше сағат өтсе де оралмаған. Туыстары оны өздері іздеуге шыққан. Төтенше жағдайлар департаменті де оқиғадан хабардар болған сәтте кинологтармен қоса жоғалған қарияны іздестіру шаралары басталған. Жедел құтқару қызметкерлері кейуананы ертеңгі кешкі сағат 5:30 шамасында тапқан. Қария таудың биік шатқалын аралап кеткен. Құтқару тобының мүшесі Ольга Ошақбаева Ника атты иттің көмегі зор болғандығын айтады. Кеше түсте бағдарды жоғалтып алған қария басын жарақаттап алған көрінеді. Қарқаралға оқу жаттығуға бара жатқан бізге осы жағдай бойынша хабар жетті. Біз тез арада іздеу жұмыстарына кірісіп кеттік. Араға 4 сағат салып әжейді тауып алдық. Ол кісі жарақат алған екен. Оған тез медициналық көмек көрсетілді. Менің ойымша осы іздеу барысында уақыт бойынша жақсы көрсеткіш көрсеттік. Балқаш қаласының екі тұрғыны билік өкілдеріне күш көрсеткені және қарсылық танытқаны үшін жазаға тартылды. Ағымдағы жылдың 31 шілдесінде Балқаш қаласындағы демалыс орындарының бірінде ішімдік ішкен күйде тәртіп бұзған екі қала тұрғыны құрықталып, уақытша қамау изоляторына қамалды. Балқаш қаласының 30 және 20 жастағы екі тұрғыны мас күйінде полиция қызметкерлеріне қарсылық танытқан. Оларды ұстау барысында тәртіп бұзушылардың бірі полиция қызметкерінің погонын жұлып, екіншісі арнайы автокөлікке отырғызу барысында тәртіп сақшысының бетінен ұрып жіберген. Аталған факті бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 380-ші бабы 1-ші тармағы бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеру амалдары жүргізілуде. Тәртіп бұзушыларды ұстау барысында бірі полиция қызметкерінің нысандық киімінің погонын жұлып, екіншісі арнайы автокөлікке отырғызу барысында екінші тәртіп сақшысын ұрып жіберген. Аталған факті бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 380-ші бабы 1-ші тармағы бойынша тергеп-тексеру амалдары жүргізілуде. Жоғарыда көрсетілген бап бойынша 2 жылға дейін ауыр жағдайда 10 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы белгіленген. Билайн компаниясы 4G интернет желісін Қарағанды қаласына да іске қосты. Енді Билайн тұтынушылары кез келген әнді сүйікті бағдарламаларын онлайн түрде жоғары жылдамдықпен тамашалай алатын болды. Қуаныштысы жаңа желінің құны 3G интернеттің бағасынан қымбат емес. Бүгінде интернеттің бұл түрін Қазақстанның 12 қаласының тұрғындары пайдаланады. Компанияның алдағы жоспары және 4G желісінің қыр-сыры жайлы толығырақ Мейрамгүл Салқынбаева тарқатсын. Билайн компаниясы 4G желісінің ауқымын одан әрі кеңейтуде. Бүгін жоғары жылдамдықтағы интернетті Қазақстанның 5 бірдей қаласында іске қосты. Бұдан былай жаңа желінің түрі Қарағанды, Өскемен, Қостанай мен Павлодар шаһарларының тұрғындарына да қол жетімді. Что вам надо? Вам нужна новая сим-карта, если ваша не поддерживает. Вам надо устройство, которое поддерживает стандарт LTE. И более того, в этом устройстве при выборе сети вам надо выбрать все стандарты. 2G, 3G, 4G. 4G желісінің қосылғанын естіген қарағандылықтар да байланыс жүйелерін ауыстыруға асық. Зейнеткер Валентина Родичева Билайн орталығына дәл сол мақсатпен келген. Жақында ғана смартфон иеленген Валентина Николаевна енді жаңа интернеттің қыр-сырын игермек. Качество хорошее, мне нравится, я так и... Сапасы өте жақсы, менің басқа байланыс жүйесін таңдағым келмейді. Билайынға үйреніп алғанмын. Ал қазіргі кезде 4G жоғары жылдамдықтағы интернетті Қазақстандағы 12 қаласында пайдаланады. Олардың саны 40 мыңнан асады, бірақ компания басшылығы бұл жетістіктермен тоқтамаймыз деп серт берді. Тіпті жақында 4G желісі тағы 4 қалада, Алматы, Ақтау, Атырау және Байқоңырда да іске қосылады. То есть важным аспектом является то, что мы не меняем тарифную линейку. Біз жаңа желіні іске қоссақ та бізде баға жағы өзгермейді. Яғни 4G, 2G, 3G тарифтері бойынша жүзеге асырылады. Кез келген тарифті бұрынғы бағамен қолдануға болады.
Жылдамдығы жоғары интернетке қосылу үшін әуелі сим-карта мен құрылғының 4G желісін ұстайтынын тексеру тиіс, дейді компания басшылығы. Ол үшін сөздерінше жылдызша 705 тор деген командасын теріп, жауап ретінде хабарламаның келуін күтеміз. Егер желіні ұстамайтын болса, оны Билайн орталықтарында сатылатын U-сим-карталарына ауыстыруға жет. Мы будем рады. Халықтың өзге байланыс жүйелерін емес, Билайнның жоғарғы жылдамдықтағы интернетті таңдағандары бізді қуантады. Барлығына көптен көп рахмет. Біз әлі де жұмыс жасаймыз. Айта кету керек, Қарағандыда Билайн желісін 6000-нан астам адам пайдаланады. Ал компания басшылары жаңа әрі арзан смартфондарын шығаруды көздеп отыр. Мейрамгүл Салқынбаева, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, бүгінгі редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты ақпараттарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасы арнамыздың сайтында. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше.